25 мамырды күтпей-ақ, бүгінгі мейрамға орай Алматы бойынша субұрқақтар іске қосылды. Қала бойынша олардың жалпы саны 150. Таңғы 8-ден түнгі 11-ге дейін жұмыс істейтін болады. Шаһар қонақтары мен тұрғындарға құлақ қағыз, субұрқақтарда шомылуға қатаң тыйым салынған. Ол үшін ескерту жазбасы бар қалқандар орнатылды. Айта кететіні, фонтандардың тек 86-сы қала қарамағында болса, қалғаны жеке коммуналдық меншікте. Көбі өткен ғасырдан бері жұмыс істеп тұр екен. Дегенмен техникалық жағдайы жақсы дейдім. Қазіргі уақытта тек 5-сеуі жөндеуге жабылды. Олар музей, КБТУ «Север», «Адуванчик», «Тюльпандар», және «Қаздрамтеатр» атындағы фонтан. Былтыр 25-ші маусымнан ашылған еді. Бил шешім қабылданды 1 мамырда ашылу. Өйткені ауарайына байланысты, қала тұрғындарына үшін, және мерамға байланысты. Ең үлкен фонтаны ол Қазақстан гостиницасында. Ең көбісі совет өкіметінің уақыттардан болады. Олардың ішінде знаки зодиака өте қызықты фонтан.